Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда әдеттегідей маңызды мәселе әйелдер үшін. Және бүгінгі тақырып өте өзекті, себебі әйел адамдардың намаз, оқу, әдебі жайлы болмақ. Бүгінгі студиямыздың қонағы Гүлнұр ұстаз, Фатима мешітінің ұстазы. Қош келдіңіз студиямызға. Гүлнұр ұстаз, жалпы осы орайда біз енді көп жағдайларда қалай дұрыс оқып жатырмын ба, дұрыс оқымай жатырмын ба, осы намаз мәселесі көп біздің телекөрмендерімізді, қыз-келіншектерімізді толғандырады. Жалпы алған кезде осы намазымызды дұрыс оқу қаншалықты маңызды? Бисмиллахиррахманиррахим. Ең бастысы енді әлемдердің Раббысы болған Аллах Тағалаға шексіз мақтаулар мен мадақтар болсын дейміз, және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Алланың игілігімен сәлем болсын деп бастаймыз сөзімізді. Бисмилля. Енді намазды жалпы білесіздер, намаз мұсылманның ең бір сондай бір парыздарының бірі. Яғни енді мұсылманның бес парызы бар ғой. Біз ең бірінші сұралатынымыз, пайғамбарымыз айтып кеткендей, жалпы ақыретте біз бірінші намаздан сұраламыз, иә. Енді оны енді қарапайым бір тірлікте біз жүзеге асыратын істермен айта кететін болсам, сіз мысалға жұмыс барысында бір жұмыс жасап жүрген кезде, бізден мысалға біздің үстімізден бастығымыз бір есеп алған кезде, біздің жұмысымыздың дұрыс орындалуымызға қарайды да, яғни түгел шарттарын айтқандай болжытпай орындауымызға қарайды. Намаз тура сондай, одан да үстем, яғни жаратушы Хақ Тағаланың алдында есеп беретін болғаннан кейін оның дұрыс оқылуы өте бір үлкен маңызды мәселе, яғни парыз. Біз айтамыз, намаздың жалпы 12 парызы бар, сыртқы және ішкі деп. Алтауы сыртқы, одан кейін алтауы ішкі деп айтамыз. Осының барлығы біздің намазды дұрыс оқуымызға әкелетін шарттар. Яғни біздің намазымыз дұрыс болу үшін берілген бағыт-бағдарлар. Қандай керемет, рахмет үлкен. Енді Гүлнұр ұстаз, жалпы алғанда қазір уже жаңағы бізге сұрақтар келіп түсіп жатыр екен. Әйел кісі намаз оқыған кезде орамалын қалай тағу керек дейді. Яғни кейде қыз-келіншектеріме артқа тағып, сосын мына мойын былай жаба салатын жүрген кезде, бірақ намаз оқығанда да солай оқу беруге бола ма деген сұрақ. Түсінікті. Енді біздің қоғамымыз айырлы қоғам болғаннан кейін, жалпы мұсылман мемлекеті болмағаннан кейін, енді қазір қоғамда ол мәселе өзекті мәселе да. Адам жаңағыдай намазын оқып, оразасын ұстап, бірақ киімге келгенде қиналатынымыз рас. Ол жасыратындай бір нәрсе емес. Енді бірақ мысалға сыртқы өмірде қандай да бір жағдайлармен адам жаңағыдай орамалын бір артқа тартып жатырса, дегенмен намазда ол нәрсе жүрмейді. Намаз, яғни толық біздің барлық әуреттеріміз жабылғанда барып жүзеге асады. Жаңа мен айтқандай, намаздың сыртқы парыздары осы, яғни ең бірінші дененің хадасаттан, нәжасаттан тазару, оны білеміз, жаңа тазару, рухани, былай, содан кейін барып біздің яғни киімімізге келеді да мәселе. Біз киімімізді толықтай әуреттеріміз жабылатындай болғанда, тіпті мынау киімнің, жаңа біз айтамыз ғой, білектің ұшына дейінгі нәрсе, ол сіздің мойын енді қаншалықты үлкен да, адам салыстыру керек қой енді. Соған қатысты тағы да тобықта, мысалға да, тобыққа да жетіп тұру, ол кішкене жер болса да рөл ойнайды. Осы сияқты біздің жаңағы мойын немесе анандай бір көкіректің түсі міндетті түрде жабылып, бүкіл шаштар жабықтыру керек. Қандай керемет. Яғни егер күнделікті өмірде мысалы артқа тағып жүрсеңізде, былай кішігірім сәндеп иә тағып жүрсеңізде, құрметті қыз-келіншектер, намаз оқыған кезде сол әуретті жерлерді толығымен жабық болу керек, иә. Әуретті жерлер деп тағы да бір кішігірім айтып кетсек, Гүлнұр ұстаз, ол тек қана біздің бетіміз, қолымыз. Әуретті жерлер, жалпы мен әурет емес жерлерді айтайын, себебі әурет жерлерді одан көбірек та. Әурет емес жеріміз біздің жүзіміз, яғни жүз дегенде көп осы жерден мәселе шығады. Жүз ол біздің құлақтың, яғни мынандай тұстан біздің тамаққа дейінгі, яғни шашымыз толық маңдай жабылып тұратын жер. Кейін қолымыз жаңағы білектен
төменге қарай ол әурет емес, аяғымыз тобықтан төменге қарай әурет емес. Енді осы жерде шығатын мәселе, бір кісілер болады, әсірелеп жаңағыдай орамалды бір қатты алға шығарып, жаңағыдай маңдайды жауып тастап, немесе түсіріп тастап жатады да. Бұл мәселеде біз жалпы намазда сәждеге баратын жерлеріміз, яғни маңдай мен мұрын ғой, сол жерлер ашық, кәдімгідей сәждеге тию керек, ашық күйінде. Ал бірақ содан басқа жаңа айтқан жерлерім барлығы жабық болу керек. Жүзіміз, қолымыз, аяғымыз ашық тұрса болады. Қандай керемет, рахмет үлкен. Тағы бір сұрақ, Гүлнұр ұстаз, маскамен жүріп, маскамен намаз оқуға бола ма дейді? Я қазір мешіттерде байқасаңыздар, маскамен оқып жатыр ғой. Маска жаңағыдайда мұрнынан түсірсеңіз, ауызды жауып тұрып, негізі қазір әсіресе сақтық шарасында оқи беруге болады. Жалпы мұрнымен біздің маңдай ғой, сәждеге тию керек. Мұрнымен маңдай ашық болу керек. Рахмет, қандай керемет, рахмет үлкен. Ассалаумағалейкум, қазір кішкентай бөбегім 40-нан енді шығады. Тек қана парыз намазын оқысам бола ма дейді. Енді ол кісінің жағдайын жалпы түсініп тұрмын. Кішкентай баламен намазға уақыт бөле алмай тұр ғой сұрағы. Бірақ қуанышқа орай дейін ба, болмайды. Себебі жаңағы намаздың біз пайғамбарымыз арқылы жетті ғой. Пайғамбарымыз ислам дініне ең әуелі сондай бір терден бөлек қанын сіңірген адам ғой. Сол себептен жалпы пайғамбарымызды біз сүйетінімізді осы сүннет намаздар арқылы дәлелдейміз да. Сүннет намаздың өзі адамға қандай бір ақыретте пайғамбарымыз бізге шапағат ететіндей бір сондай бір сый әкеледі. Сол себептен сіз ар жағында біздің сүннет намаз ең көбі 4 рәкат. Бірақ енді басым көпшілігі 2 рәкаттан тұрады. Оны бір оқып алу 1 минут, әрі кетсе 2 минут. Сондай уақытты ғана алады. Сол үшін сүннет намазды қалдырмаған абзал. Расымен де Гүлнұр ұстаз, кейде біз көп уақыт алатын шығар деген жай ғана ой секілді, иә, біздің миымызда ол көп уақыт алатындай болып көрінеді екен, иә. Әрине. Көз әйнекпен намаз оқу дұрыс па дейді. Бұл жерде айта кететін мәселе, мысалға сіз рукуға барасыз, сәждеге барасыз, сол кезде көз әйнек сіздің көзіңізден түсіп бір ыңғайсыздықтар әкелуі мүмкін. Мүмкін емес, ол хақиқи жағдай ғой. Түсіп кетеді, басқа болады, сол себептен кішкене бір уақытқа шешіп қойсаңыз, енді намазда сізге көрмей қалатын нәрсе жоқ қой, сәждеге баратын жерде енді көресіз қой, көз әйнек кигеннен кейін. Жалпы шешіп қойып оқысаңыз өзіңіз үшін жақсы. Абзалырақ, иә? Абзалырақ. Керемет. Енді мынандай бір сұрақ. Кейде қыз келіншектер жамағатпен намаз оқиды. Жалпы әйел кісілер жамағатпен оқу керек пе, әлде бөлек оқу керек пе? Жамағатпен намаз негізі ер кісілерге үлкен сауап әкеледі да, ал әйел кісілерге өзінің ошаққасы дейді ғой. Яғни үйде оқыған, мысалға ол кісілердің мешітте бір барып, үйін тастап, мешітке барып 10 рәкат намаз оқығаннан, үйінде ошаққасында бір 2 рәкат, 4 рәкат намаз оқығаны абзалырақ. Енді осыдан шығып тұрған мәселе түсінікті шығар. Негізі бір айт намазы, сондай бір намаздар болмаса, жалпы үйінде оқи бергені де оған көп сауаптар әкеледі. Рахмет үлкен. Енді сұрақтар өте көп, Гүлнұр ұстаз. Енді солардың ішінен іріктеп-іріктеп қойып жатырмын. Ассалаумалейкум. Намаз әйел адамға халат трикомен оқуға бола ма дейді? Халат трикомен. Енді байқаймыз ғой жалпы. Кең шалбармен енді үйде жүреді ғой, бір сондаймен оқып жатады. Бірақ енді бүкіл әуреттері жабық қой. Негізі бұл мәселе кейбір жерлерде оқи берсе болады дейді. Қандай жағдайда? Ол жаңағыдай көйлек болмағанда. Немесе ол кісі қонақта жүр, үйінде ұмытып кетті. Мүмкіндік жоқ қой. Иә, біреуден бір көйлек сұрап жүрмейді ғой ол барып. Сондай бір жағдайларда болмаса, жалпы намаз бізге түскенде жаңағы көйлекпен айтты ғой, жаңағыдай бір матамен үстіне орап дегендей, сол сияқты кең нәрсемен оқылғаны абзал. Көйлекпен, жаңағыдай бір орамалмен толықтай. Оның үстіне Алла тағаланың алдына керісінше әдемі болып тұрған өте жақсы, иә. Біз енді мынандай нәрсе бар ғой. Бір күні Омар радиаллаху анхудың кезінде болады екен, бір кісі жаңағыдай біз майка дейміз ғой, енді қазақшасы қалай, сол майкамен намаз оқып тұрғанын көреді екен да. Сол кезде жаңағы кісіге Омар радиаллаху анху айтады екен, сен осы киіммен мен жаңағыдай шамға жіберсем барасың ба дейді.
бармай мед қой дейді да. Сол кезде Омар радиллаху анху айтады екен, сен онда осы киіммен Алланың алдына баруға ұялмайсың ба дейді да. Сол кезде қараңыз, біз адамдар, намаз бізді Алламен байланыстыратын сондай бір қысқа жол. Біз Аллах Тағаламен өзіміздің кімнің алдына барып тұрғанымыз сезіміміз керек қой, былайша айтқанда. Барынша әдемі киіммен бір олпы-солпы үйде жүгіріп келіп намаз оқи салдым деген сияқты, үстімді қағып-қағып оқи салдым деген сияқты, кішкене бір уақыт бөліп әсемдеуге тырысу керек. Қандай керемет жауап, бірақ не үлкен. Жалпы жалаң аяқ оқуға бола ма, аяқ киіммен оқуға бола ма деген сұрақтар. Аяқ киіммен біз оқымаймыз, себебі ол аяқ киіммен дегенде бір қарастырылады, ол да бір аяқ майысатын аяқ киімдер болады ғой, бір жазғы аяқ киімдерді айтсам болады. Енді әйел адамдарға қатысты болғаннан кейін кейде каблук болады, балетка бар, басқасы бар, сондаймен негізі аяқ майысып тұрса болады. Бірақ сіз айтқандай бір каблукпен, өкшесі бар нәрсе, немесе етікпен, қазір енді қыстың мезгілі, біз етікпен бір етік майыспайды да қатты бір. Сол себептен біз толық рүкүн орындай алмаймыз. Сол себептен жалпы шешіп оқу керек. Ал носки мен носкисіз деген мәселені де айта кетейін, жаңа айттыңыз ғой. Носки мен носкисіз ол көйлегіңіз толық жауып тұратынына күмәнданбасаңыз, носкисіз оқуға болады. Ал жоқ, мен көйлегім рукуға барғанда, сәждеге барғанда тобығым ашылып қалады ау деп тұрсаңыз, онда носки киген абзал. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләм айтады ғой, егер екі күмәнді және күмәнсіз нәрсе келсе, күмәнсіз не қарай барыңдар дейді. Сол себептен жалпы носки кие салғанда тұрған бір ауырлық жоқ, одан пайда келеді да, ашылып қалмау мүмкіндігі жоғары болады. Қандай керемет, рахмет үлкен. Енді осы орайда мен ойлаймын, біздің қыз келіншектеріміз керісінше носки киіп оқиды. Жалпы кейбір жағдайларда жаз мезгілінде, мысалы қонаққа барған кезде ана носки жоқ болып қалған кезде былайша іштей бір түрлі қынжылады да, уайымдайды, оқуға бола ма екен, болмай ма екен деген. Жаңағыдай ғой, тобыққа қарау керек та, ашылып қала ма, ашылып қалмай ма. Қандай керемет, рахмет үлкен. Біздің бір көрерменіміз хабарласып отыр екен. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Алла қаласа жақында мен босанамын, бірақ кесір тілекпен босанамын, да? Соған кесір тілекпен босанғандықтан кішкене сәжде жасағанда қиналып қаламын ғой. Соны ойлағам, кішкене ішім жабылғаннан кейін намазымды оқып бастаймын ба, или тұрып оқи беруге бола ма? Рахмет үлкен сауалыңызға. Түсінікті, рахмет сауалыңызға. Жаңа кесір ба деп айтқаныңыз, ол жаңағыдай бір жарақат әкелетін нәрсе. Жалпы дін еш нәрсені бір қинап, зорлық зомбылыққа әкелмейді. Дін негізі жеңілдікті қалайды да. Аллах Тағаланың өзінің бізге бір құлдарын сондай бір ойлағандығы неше түрлі бір жеңілдіктерді қарастырып берген. Осы орайда намазды тұрып оқуға шамасы келген адам тұрып оқиды, отырып оқуға шамасы келген адам отырып оқиды, оған шамасы келмеген адам жатып оқиды. Енді ол кісі қарау керек, сәжде жасай ала ма. Егер сәжде жасай алмаймын, мен тұра алмаймын, тіптен рукух жасауымда қиын десе, енді ситуация басына келген кезде түсінеді ғой, енді сол кезде жалпы айтып жатырмын, болашақта сізге бір қандай да бір қиындық әкелсе, рукух жасау, сәжде жасау, ол кезде намазыңызды отырып немесе жатып ишара деп айтады, ондайды бізде сондай ишарамен оқысаңыз болады. Ол енді ишараға тоқталып кету керек па? Енді сіздің намазыңызды тек қана жатып оқи алатын болсаңыз, онда жатқан кезде басты қимылдата алсаңыз баспен, тіпті басты қимылдата алмасаңыз көзбен оқисыз. Ал егер отырып оқуға ғана шамаңыз келетін болса, жаңағыдай қатты бір нәрсеге, кішкене биігірек нәрсеге, сәждеге басыңызды апара алғанша, негізі қатты нәрсеге басыңызды қойып та оқи берсеңіз болады. Жерден биігірек, яғни бір ішіне бір қатты иілгенде салмақ түссе, қаншалықты иіле алады, сондай жерге, қатты жерге бас маңдайын тигізіп сәжде қыла берсе, ода тұрған оғаштық жоқ. Қандай керемет, рахмет. Енді осы орайда ем үзулі аналарымыз сұрақ қойып жатыр. Жалпы бала емізген кезде дәрет бұзыла ма дейді. Бала емізген кезде дәрет бұзылмайды.
Дәрет бұзылмайды. Керемет. Осы таза нәрсе ғой. Ол одан кейін бала ол қайта-қайта еме беруі мүмкін да. Сол себептен жалпы исламда бір сонда жаңа айтқанда жеңілдік қарастырылған деп. Бұндай ситуация, мысалға бізге бала емізгенде дәрет алу керек болса, ол үлкен қиындыға келуі мүмкін да. Сол себептен біріншіден сүт таза нәрсе болғаннан кейін, екіншіден жаңағы ол әлсін-әлсін болуы мүмкін жағдай болғаннан кейін бала емізгенде дәрет бұзылмайды. Рахмет үлкен. Ассаламу алейкум, менің сұрағым намазда имамға ұю дегенді қалай түсінуге болады? Іштей сол кезде сүре оқып тұру керек па дейді? Алейкум ассалям. Имамға ұю, яғни жамағатпен намаз деп айталады бұны. Жамағатпен намазды біз мүмкін имамға ұйымыз, мүмкін үйде баламызға не күйеуімізге ұйып оқысақ та бұл жамағатпен намаз болып айтылады. Жалпы екеуінде де үкім бір. Яғни сіз ниет еткен кезде ұйып тұрғаныңызға ниет етесіз, яғни қай намазға және ұйып тұрғаныңызға ниет етесіз, сөйтіп имамнан кейін артынша тәкбір аласыз. Содан кейін намазды сүрені түсіндіріп кетсең, Аллаху акбар деп іштен айтып, иә, тәкбір алады. Одан кейін негізі мынандай мәселе бар, іштен айтып тұрсам бола ма дейді да. Іштен айтып тұрса ода тұрған оғаштық жоқ, бірақ мынандай мәселе ғой. Мысалға кейбір парыз намаздар іштен оқылған кезде имам қандай сүре оқып жатырғанын білмейсің да. Мысалға имам ол сіз ойлап тұрғандай сүре оқымауы мүмкін. Сіз іштен ол не айттыр, сіз не айттыр, жалпы осы жерде негізі кішкене бір логикалық тұрғыдан сай келмейтін мәселе ғой. Ішін адамның іштен не айттырғанын білмейсің. Ал егер жария оқып жатқан намаздар бар, сол кезде біліп тұрған сүреңіз болса, іштен айтып тұрсаңыз қатты бір зиян жоқ. Егер сіздің жаныңыздағы адамның намазын бұзатындай деңгей болмаса. Мысалға мешітке барғанда кейде өзіміз де байқаймыз, бір адамдар бір сондай бір жағымсыз қалып қалай сыбырлап дауысын шығарып ойынды бұзып тұрады да. Сондай кедергі жасамау керек, іштен айтқанның өзінде де жаныңдағы адамға кедергі жасамайтын түрде айтсаңыз болады. Қандай керемет, рахмет үлкен. Хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Тікелей эфирдесіз. Рахмет, Алла разы болсын. Яғни таң намазына тұрып, алдыларда намазын оқып болғаннан кейін таңғы зікірлерді оқиым дейді. Аха, енді ол кісі... Намаз оқымаймын, тек қана сол таң намазының уақытында тұрып, зікір дұғаларды айтамын дейді. Сол қаншалықты дұрыс дейді? Бұл жерде енді мәселе намазбен енді зікірлер, қандай да бір аят, сүрелер ол теңгелмейді. Яғни намаз бізге оны оқудан да үлкен парызды. Сол себептен мен қазіргі көрерменге айтар едім, сіз сол уақытта намаз оқысаңыз әлде қайда қайырлылық, яғни парызыңызды өтесеңіз, сізге бір үлкен, яғни бір құтылу ғой, яғни намаз енді бізге парыз ғой. Намаз оқу арқылы біз құтыламыз да. Ал енді бізге Аллах тағала былай айтқан жоқта, сендер намазды оқымаңдар. Яғни бізде Құран-ы Кәрімде айтты ғой, уақимус солату уәту закат дейді. Екеуі де парыз нәрсені айтты да. Намаздың орнына жаңағыдай дұғаларды айта салыңдар деген, енді өкінішке орай еш жерде бір хадис те аят та жоқ. Сол себептен намаз оқу керек. Қандай керемет, рахмет үлкен. Енді осы орайда кішігірім сұрақ. Сәлеметсіз бе? Намаз оқитын кезде орамал тағып оқып болған соң шешіп жүруге бола ма? Қызылорда қаласының. Енді қазір біз енді орамал тақырыбын басқаны талқылаймыз ғой, енді өкінішке орай. Бірақ Алланың парызы талқыланбайды деген қағида бар. Үйде бірақ. Иә, енді бізде сыртта үйде енді бөлінеді ғой. Сыртта енді сіз бөтен адамдарға көрінеріңіз хақ, сол себептен сыртта өреттеріңізді жабуыңыз керек. Үйде енді бір сізге күйеуіңіз немесе бала шағаңыз сондай бір махрам деп айтамыз біз, әкесі, қайнатасы, енді толық айта кетсем да, күйеуі болады, бала шағасы болады, өзінің туған інілері, яғни бір анадан емген
сүт бауыр дейді ғой, сондай адамдары, одан кейін жаңа күйеуінің әкешесі, өзінің әкешесі деген сияқты адамдар, махрам деген сөз, яғни жақындық. Ол адамдардың арасында біз жаңа әуреттерімізді ашып жүре аламыз. Егер үйіңізде басқа адам болса, намаз оқпағаннан кейін орамалды шешіп тастап кетемін деген әңгіме өкінішке орай жүрмейді. Үйіңізде махрам емес адам бар ма, сіз намаздан кейін де орамалмен жүресіз. Ал егер бөтен адам жоқ, тек қана махрам адамдарыңыз, яғни өзіңіздің жаңағы мен айтып кеткен категориядағы адамдар болса, онда орамалыңызды шешіп жүре берсеңіз болады. Қандай керемет, рахмет үлкен. Гүлнұр ұстаз, жалпы осындай бір көп сұрақтар келіп түсіп жатыр. Мен намаз оқығым келеді, бірақ әлі оқымадым. Қызым енді 5-ке толады, оны намазға үйреткім келеді. Үйде Құран оқимыз, намазға жығылмасам да. Мен неге Құран оқысам, неге жылай беремін дейді, түсінбеймін дейді. Енді адами факторларға қатысты сұрақ қой, негізі енді қатты бір діни деп енді бүгін намаз тақырыбына қатты бір айта алмаймын, бір прямой қатысты деп тікелей. Бірақ Құранға қатысты болып тұр ғой бұл жерде мәселе. Құран оқығандағы жаңағыдай бір сезім болып тұр ғой. Құран оқығанда жыласаңыз жақсы. Керісінше. Иә, жақсы. Бұдан бір мен Құран оқыдым, жыладым деп бір оған қайғырып, түңілудің қажеті жоқ. Жаманға жаңағыдай бір жорудың қажеті жоқ. Керісінше, бұл өте жақсы. Айтады ғой, Алла үшін кімде кімнің көзінен жас шықса, ол көздер тозақ өтін көрмейді дейді. Сол себептен сіз бір мағынасын қатты түсініп тұрмасаңыз да, сонда бір Құранның ұлылығын, сіздің сонда бір жүрегіңіздің ашықтығын, Аллах тағаланың бір Құранның сонда бір нұрын салып тұр ғой жүрегіне, сол себептен бір сезініп тұр да, сол бір сезімді. Бұл өте жақсы. Енді жаңа намаз оқымаймын, бірақ оқым келеді деген сіз көріңіз. Айтқаннан қарағанда оқып көріңіз дерді. Таң намазын бастаңыз, одан кейін бесін намазын оқи берсеңіз, жалпы өзі адам қазақта не дейді, көз қорқа, қол батыр дейді ғой. Сол себептен негізі дәретті алып, білекті сыбанып, білекті сыбанып тастамайсыз, жалпы енді кіріскеніңіз жақсы, ниеттеніп, кіріссеңіз, иә, иншалла Аллах тағала жалпы ниетке байланысты, ол Аллах тағала сондай бір ұлы, біздің ниетіміз жақсы біледі, сіз ниеттенсеңіз барлығын соған жасап қояды. Рахмет үлкен, Алла разы болсын. Бізге хабарласып отырған тағы бір телекөрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Мен сұрақ қояйын деп едім. Бірінші сұрағым, мен енді жаттап жатырмында, енді 2-3 ай болды, жаттай алмай атырмын, басыма кірмейді. Енді жаттадым бала, таң намазын. Таң намазын жаттап алып, енді жағылысып атырмын қазірде. Сол таң намазын әттен жаттап алғанша, таң намазын оқи беруге бола ма деп сұрақ қоймақшымын. Тағын бір ай бір жаңылыспай оқып тұрсам, сосын барып 5 уақыт намаз оқысам. Және екінші сұрағым, сәждеге бас қоюда, отырып атқанда, тұрып атқанда жерге былай қолыңмен таянып, сүйеніп тұруға бола ма деп сұрақ қояйын деп едім. Рахмет үлкен, Алла разы болсын. Рахмет. Сауыңызға өте түсінікті. Енді таң намазын оқып жүрмін деді көремен. Таң намазын сіз оқи алсаңыз, бесінді де жаңағы екінтіні, шамды, құптанды барлығын оқи аласыз. Себебі андай нәрсе парыз намаздарда алғашқы 2 рәкатында ғана қосымша сүре айтылады, яғни алғашқы 2 рәкаты тура таң намазының 2 рәкаты сияқты, ал артқы 2 рәкаты болса тек қана фатиханы оқу керек болады. Болды. Яғни сіз 2 рәкат таң намазын оқи алсаңыз, барлық намазды оқи аласыз. Сіз егер 5-4 рәкат парыз деп алсақ, толық бір түсіндіре кетейін, 5-нің алғашқы 2 рәкатында фатихадан кейін қосымша сүре оқылады. Яғни алғашқы 2 рәкатты тура таң намаз сияқты оқылады деген сөз. 2 рәкаттан кейін отырады, ат-тахият дұғасын айтып, одан кейін салауат ешнәрсе айтпай, 3-ші рәкатқа тұрады. 3-ші рәкатта жаңа ауыз бисмилласымен фатиханы оқиды, қайтадан руку, сәжде, қайтадан 4-ші рәкатқа тұрады. Олда да тура сондай фатиханы ғана оқиды, қайтадан артынан ешнәрсе оқымайды, бір 3-ші, 4-ші сүре жаттау бір қиындығы жоқ та бұл жерде. Тек қана фатиха, ол фатиханы и так таң намазында жаттап қойды ғой.
сол себептен төртінші ракатты тек қана фатихадан кейін рукух сәжде сонымен аттахият салауат рабанатина намаз аяқталады. Қандай керемет. Тағы да хабарласып отырған көрерменіміз бір екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Мен шығыс қазақстанда хабарласып отыр едім. Мен әрбір намазым алдында таң намазы бүкіл бес уақыт намазым алдында истифар екі рәкағат истифар намазын оқимын. Соның дұрыс па, ол қалай? Рахмет, Алла разы болсын сауалыңызға. Истихфар намазын оқимын дейді, әр намазға дейін. Истихфар намазы, білесіздер, нәпіл намаз, яғни қосымша намаздардан болып саналады. Өзі истихфар сөзі енді бір түсінікте кешірім тілеу деген мағынаны береді. Бұл намазды бір оқығанда әбестік жоқ. Тек бізде бір мәкрух уақыттар деген бар. Мәкрух дегеніміз өзі бір екке бөлінеді, харамға, халалға жақын деп. Сонда бір оқуға болмайтын уақыттар бар намазда. Сол уақытта оқымасаңыз, болғаны басқа уақытта оқи берсеңіз, сізде бір ешқандай кедергі жоқ. Яғни белгілі бір өзіндік бір белгілі бір уақыты бар, иә? Иә, мәкрух уақыты деп айтады. Рахмет, Алла разы болсын. Көкшетау қаласынан хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум. Әйел адам намаз оқығанда қалай тілек тілесе қабыл болады дейді. Қалай дұға жасау керек намаздан кейін? Бәлкім. Бұл жерде енді бір намаздан кейін дұға еткенде әйелдердікі мынандай, ерлердікі мынандай деген мәселе жоқ. Жалпы адамзаттың асыл тәжі болған Расулалланың негізі үйретіп бізге көрсетіп кеткен арқылы жасаймыз. Одан тыс кейін сахабалардың айтқаны жайында негізі дұға тілер алдында Аллах Тағалаға ұлылығына жаңағыдай бір мақтау мадақтар айтып, Аллах Тағаланың қандай да бір көркем есімдерін білсеңіз, көркем есімдерін айтып, кейін пайғамбарымызға салауаттар айтып, содан кейін барып дұға тілегіңізді тілесеңіз болады. Енді жалпы дұға қабыл болу үшін не істеуіміз керек дейді ғой. Исламда бір мынандай нәрселер бар: дұға қабыл болатын жерлер және дұға қабыл болатын уақыттар. Дұға қабыл болатын жерлер деп біз Меккенің аймағын айтып жатады ғой, қажылыққа барсаң дұға айтпайды деп. Сондай жерлер бар, одан кейін мешіттің өзі Аллах Тағаланың үйі, одан кейін мешітте болмасам, үйде болсам дұғам қабыл болмай қалады деп мешітке барып дұға еткілетіндер бар екен да. Жалпы мәселе ода емес. Ондай жерлер бар әрине, сондай бір құрметті, қасиетті жерлер бар, құрметті, қасиетті уақыттар да бар. Дұғаның сондай бір қабыл болатын. Ал сіз үйдегі жағдайда қалай етесіз? Жаңағыдай Аллах Тағаланы мадақтайсыз, пайғамбарымызға салауат, кейін дұғаңызды оқи бересіз. Қандай керемет, рахмет үлкен. Қыз келіншектерімізде мынандай сұрақтар келіп отыр. Жүкті әйел намаз оқуға бола ма? Иә. Онда ешқандай не жоқ. Бірақ мысалы угроза болмаса тағы бір. Жоқ, жаңа айттым ғой, бір зәрулі жағдай болса, ол кісі тұрғанда бір сондай бір қауіп келіп тұрса жатып оқи береді, ол жақтан бір қатты мәселе жоқ. Рахмет. Енді Жаркент қаласының тағы бір көрерменіміз былай сұрап жатыр екен. Намаз бастайын деп едім, қағазға қарап оқысам, қаншалықты дұрыс? Кейбір жерлерін ұмытып қалам, 40 күнге дейін рұқсат дегенді естіп едім, жалтақтап оқығаным намазды бұзбай ма дейді. Қандай жағдай болса да намаздан біз тыюға ешқандай да бір хақымыз, бізде бір ондай құзірет жоқ та намаздан адамды тиятын. Жалпы намаздың парыздары ол қимылдары. Яғни жаңағы қиям жасауымыз, қиям тік тұруымыз, рукух жасауымыз, сәжде жасауымыз, бұлар намаздың парыздары. Ал ішіндегі айтатын сөздер уәжіп, яғни одан кейін сүннет болып бөлінеді. Яғни ішінде бір намазда парыз нәрсе сөз жоқ та. Түсініп тұрғанда қимылы ғана парыз, айтылатын сөздер уәжіп, сүннет деңгейінде екіге бөлінеді. Ал енді ол кісі намаз оқимын, бірақ оқып оқимын десе, оған бір ешқандай тосқауыл қоя алмаймыз. Яғни ол кісі оқығанынша, оқымағаннан оқығаны жақсы. Яғни қалай оқыса да, қарап оқысын, басқа қылсын, бірақ бұған сеніп алып, бір айлап, жылдап жүре берудің де қажет жоқ. Мүмкіндігінше, мейлінше тезірек жаттап, тезірек қағазын алып тастап оқығаны абзал. Қандай керемет. Енді соңғы сұрақ, қысқа да нұсқа, біздің оқырмандарымыздан, Инстаграм желісінің оқырмандарымыздан бір сұрақ келіп түскен екен. Неше минут оқу керек, мен тез оқитын сияқтымын дейді. Оған енді осы көрерменімізге тез-тез жауап берсек. Анандай ғой, намазды бір тез оқу, бәлкі созып оқу, ол бір қатты бір қағида жоқ. 5 минут оқу, 10 минут оқу деген сияқты. Бірақ намазды кемеліне келтіріп оқу керек.
намазда сараңдық таңту деген, намазда сараңдық таңту деген бұл өте ауыр нәрсе. Сол себептен жалпы кемеліне келтіріп, өзі бір рукухта тұрып айтатын үшсіз, сәждеде айтатын үшсіз одан қалды. Жалпы намазда фатихадан кейін жеңіл келген қосымша бір аятты оқыңдар деді да. Ана бір Али Имран деген сүрені оқы деген жақта. Асыр болмаса мысаға Ихлас сүресінің өзі бір қысқа ғой. Үш аяттан кейін де болу керек қой. Жалпы солай оқыса өзі бір намаздың өзі бір әрі кетсе 4 минут 5 минутта бітіп қояды ғой. Енді одан қысқа білмеймін енді 1-2 минутта намаз оқуға келмейтін шығар. Тез сүретін адам болса бәлкі мүмкін шығар. Бірақ кемеліне келтіріп оқу керек. Қандай керемет, рахмет үлкен. Біздің тікелей эфиріміз өз мәресінде жетіп қалды. Алла разы болсын сізге сондай керемет жауаптарыңызға. Енді осы тақырып аясында қысқа нұсқа біздің телекөрермендерімізге айтар тілектеріңіз болса. Енді айтар тілек дегенде, бірінші ол деген Аллах Тағаланың намаз жайында болды ғой. Енді намаздың бір маңыздылығын біреу түсінсе, біреу түсінбейді. Ол адами фактор ғой, ол адам әртүрлі қабылдайды. Жалпы осы тұста айта кетерім, жалпы Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Сендердің мал дүниелерің мен бала-шағаларың сендерді Алланы еске алудан тыймасын" деп. Осы тұста сіз бір үйдің тірлігі, күйбең тіршілік бітпейді ғой ол. Ал намаз болса сізге бір 5 уақытта келеді да. Ал сіздің қалғаны 5 уақыт бір әрі кетсе бір ұзақ оқын дегенде 1 сағат болса 23 сағатыңыз сіздің күйбең тіршілікке кетеді да. Осы тұста бір сондай бір уақытты бөліп намазға сақ болсақ содан басқа айтарым жалпы жоқ. Рахмет, Алла разы болсын. Шын мәнінде құрметті телекөрермендер, біздің күйбең тіршілік өте көп өмірімізде, алайда сол өмірді де берген, сол тіршілікті де, сол бала-шағаны да, сол тірлікті де берген Алла Тағала. Сондықтан біз де өз нығметімізді түсініп, Алла Тағалаға құлшылық жасайық. Келесі кездескенше, ассалаумағалейкум.